Нұрсұлтан Назарбаев «Өмір баян» кітабы енді Әзірбайжан тілінде де жарыққа шықты. Осыдан 5 жыл бұрын жазылған Махмұт Қасымбековтың туындысы әлемнің бірнеше тіліне аударылған болатын. Бұл еңбекте еліміздің тұңғыш президентінің қарапайым ауыл баласынан мемлекет басшысына дейінгі өмірі егжей-тегжейлі айтылған. Кітап мұрағаттық құжаттары мен тарихи деректерге негізделіп жазылған. Туындыны орыс тілінен Әзірбайжан тіліне Әзірбайжан жоғары медиа сыйлығының және Исмаил Гасприн атындағы халықаралық түркі академиясының медиа сыйлығының лауреаты Аида Эвазова аударған. Бұл кітаптың бауырлас Әзірбайжан елінде басылып шығуы біздің қазақ халқы үшін, оның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев үшін үлкен құрмет деп есептейміз. Әзірбайжан елінде жарық көруі сол елдің халқының игілігіне айналғанына біздер өте қуаныштымыз. Тағы бір нәрсе айтып кетейін, мен бұл кітап Әзірбайжан тілінде латын әліпбиінде шыққан алғашқы кітап.